спорт жаңалықтары мен қалғыралық турнирі қортындыланды. бұл ұза қашықтыққа жүзу жарысы әлемнің түкпір түкпірінен спортшыларды бір арнаға тоғыстырды биылы турнер алға рет қапшағай су қоймасындағы Хевен клаб демалыс аймағында өтті жүзден жүйірік мыңнан тұлпар кім атанғанын әріптесім тарқатсын жарыстың екінші күнінде әлемдік жарыс қатысушыларын облыс әкімі құттықтады айтуынша оушынмен турнирі әлемнің табиғаты ең көрікті жерлерінде өтеді енді міне қонаев қаласы мен су қоймасы да осы қатардан көрініп отыр бұл өз үшін тарихи маңызы бар үлкен спорттық шара для нас большая честь принимать такого рода соревнования алматы облысының жаңа орталығы қонаевта ашық суда жүзуден халықаралық жарысқа қатысушыларды шын жүректен құттықтаймын турнирге 1200-ден аса спортшы қатысты оның ішінде елуден аса шет елдің спортшылары келіп отыр жарыс саламатты өмір салтын насихаттап жоғары дәрежелі спортшыларды тәрбиелеу жүзу спортын дамыту мақсатында өткізіліп отыр мұндай халықаралық турнирлер біздің облыстың жалпы елдің туризмі мен спортын дамытуға қосымша серпін береді деп үміттенемін ocenmen әлемдік жарыс ең алғаш рет 2015 жылы италия мен испанияда өткен кейіннен әлем елдерінде тез тарап ашық су айдындарында өткізіле бастады оған спорт шеберлері мен әвес қойларда да қатыса да дайындықтарына қарай жүзу қашықтықтары да белгіленген әвес қойларға бір бір жарым шақырым болса қойларға бес он шақырым я мұндай шараның өткізілгеніне көп рахмет айтамын мен қой триатлоншымын өздеріңіз білесіздер триатлон үш спортты қатар қамтиды ол жүзу жүгіру және велоспорт сондықтан менің дайындығым өте жақсы болды бірден жүздеген адамның бірдей жүзуі су спортындағы жаңа құбылыс болып есептеледі ашық суда жүзу спортшылардан жақсы физикалық әрі психологиялық дайындықтыға қажет жарысқа бабын сынап келгендер соңына дейін барған орта жолдан қайтқан ешкім болмапты бас аяғы бір адам ұйымдастырушылардың айтуынша бұл рекордтық көрсеткіш мұнда әлемнің ондаған ел өкілдері бар басым көпшілігі қазақстандықтар мен семей қаласына қатысу үшін арнайы келдім мұндай халықаралық ауқымды жарыстыр жаңа күш сыйлап адам өмірін ұзартады сол үшін көбірек үйімдастыруға жет шығар ашық суға жүзуге қатысқан кейбір әвес қойлар үшін бұл өз мүмкіндіктерін сынау болса біріне бұл таңсық орындарды тамашалап жаңа елмен танысу ал кәсіп қойлар үшін бұл тартысты жарыстарға қатысу ғана спасибо за такую организацию мероприятие менің білуімше қазақстанда мұндай халықаралық турнир алғаш рет өтіп отыр бұл жақсы бастама жарыс өте тартысты әрі қызық өтті мен өзім жақын арада ғана түркиядан келдім онда да осы жарыстың белгілі бір деңгейлері өткен еді Оушынмен жыл сайын түрлі мемлекеттерде жалауын желбіретеді бір маусымда бірнеше елде өтеуі мүмкін жалпы қатысушылар бір ғана кезеңді өтіп немесе барлық кезеңге қатысу құқығы бар квалификациялық талабына сәйкес алғашқы жүзіп келген он ер адам мен он әйел бірден финалға шығады жеңімпаздар мен жүлделі болғандар қатарында алматы мен жетісу облыстары және алматы қаласының азаматтары бар алмат хамит лилиана штогрина бекжан кенжебай жетісу арнасы алматы облысынан